Семейде қазэлектромонтаж акционерлік қоғамының жұмысшылары былтырдан бері жалақыларын ала алмай жүр. Талай табалдырықты тоздырып, тау шағылғандар мекемені сотқа да берген. Сотта жұмысшылар жеңіп шықты, миллиондаған берешегі бар кәсіпорыннан табанақы маңдай тер еңбегінің өтеуін ала алмай жүрген жұмысшылардың жайы туралы келесі бейнематериалымызда. 9 айдан бері жалақыларын ала алмай жүрген қазэлектромонтаж мекемесінің жұмысшылары осылай ай сайын мекеменің алдына жиналады. Еңбекақыларын сұрағанмен ешқандай нәтиже жоқ. Төзіміміз әбден таусылды дейді. Үміттерін үзбеген жігіттер бүгін тағы да жиналған. 9 айда 90 түрлі сылтау естуден жалықтық дейді жұмысшылар. Маңдай тер еңбектерінің өтеуін 115 адам ала алмай жүр. Күнкөріс әбден қиындаған соң тең жартысы жұмыстан кеткен. Әне береміз, міне береміз дейді. Содан ала алмай жүрміз 9 ай. Бармаған жеріміз жоқ. Маған өзі 9000. 9000 қарызым. Как можем так и выживаем? Қолдан келгенше күнелтіп келеміз. Үйде жұмыс істейтін туыстарым көмектесіп отыр. Шыдам таусылды. Шарасыздықтан сіздерге жүгінуге тура келді. Невозможно терпеть это. Қазэлектромонтаж өңірдегі ең ірі мекеменің бірі. 500 киловаттқа дейінгі электр желілерінің құрылысымен айналысып келген. Жабылудың аз ақ алдында тұрған кәсіпорын былтыр ірі тапсырыстардың біріне ақы ала алмай қалған. Мердігердің бірі ақша төлемей сан соқтырып кетті дейді. Қазір жұмысшыларға қарызы 57 миллион теңгеге жетіп отыр. Не могли выплатить. Соның салдарынан АТФ банк алдындағы қарыздарды кесте бойынша жаба алмай қалдық. Банк бізді банкрот етіп тану үшін сотқа берді. Сөйтіп есепшоттарымыз түгел бұғатталып қалды. Они сейчас заблокированы. Бүгін жұмысшылармен кездесуге қала әкімі де келді. Тығырықтан шығудың жолын таптық деген ол, инвестор ерте келген. Біз 11-ші ақпанға дейін 50% жалақыны төлейміз. 22-ші наурызға дейін қалған бөлігін береміз. 11-нен бастап кассаға келіп, еңбек ақыларын ала берулеріне болады. Мұнда барлық қаржы жазылған. Жұмысшылар өздері тексеріп алсын. Очень важно теперь сегодня. Енді бүгіннен бастап осы жұмыстың реттелуін бақылауға алуымыз керек. Бұдан басқа ешқандай шешу жолы жоқ. Қайғыра бергенде түк шықпайды. Осы жоспарды бірлесе іске асырайық. Реализовать вот эту программу. Жалақыдан бөлек кәсіпорынның өзге де қарыздары 300 миллион теңгеге жеткен. Бұл мәселені де инвестор толық шешіп беруге уәде етіп отыр.